Сөйтіп енді Айгүлдер шайға шақырған бізді. Үйіне бардық. Мә, үйлерін масқара қылып істеп алыпты ғой тегі. Кеше ғана квартирадан квартира жүріп жүретін Айгүлді айтамын да. Кеше ғана мысалы бірге оқығанбыз ғой. Мә, масқара, үйіне барсаң, Айгүл өлтірген ғой. Құдайым, ана аяқ киім қоятын жері бар ғой. Аяқ киім, прихожка бар ғой. Ужас, анердің өзі бар ғой. Мама, ақшаны қаяқтан тауып отырмын деймін да. Сол бәле ше, анау басын бекерден бекер айналдырып алған жоқ па? Бәлені біліп жүр ол. Сіздің есіміңіз кім ба? Әйгерім ба? Әйгерім емес па? Бір ретте Саматтың үйінде черный кассадағы сіз емес па, не? Өлі, әпкеме шатастырып қойыппын. Айып еттіңіз. Родной, бля, қаяқта жүрсің, родной? Е, брат, қалайсың, нормально ма? Е, красавчик. Алло. Да, да. Да, ничего, нормально. Братан, мне 2 чиза, 1 колу, братан. Я тебе деньги отдам, я щас приду. Алло. Купи, братан, 2 чиз. Алло. Да, да, да. Балдар, келіңдерші. Ассалаумағалейкум. Қай класс оқисыңдар? 8. Көбейту кестесін жақсы білесіңдер ма? Иә. 6 жердегі алтын қанша? 6 жердегі алтын. 36. 4 жердегі төртінші? 20, 20, ой, 16. 16 ма? Точно? 2-ге екіні қосса? 4-ке 4? 8. 8-ге 8? 16, 16, 32, 32, 64, 64, 28. 128, 128, 512-тен 12-ні алып тастап, оған мені қосып, қайтадан шығарып, туалетке отырып келемін да. Одан кейін туалетте қағаз жоқ мысалға ше. Мен туалетке магазинге барып келемін ғой, дұрыс па? Магазинге барып туалетіне бумага алып келемін, қайтадан туалетке кіремін. Сөйтемін де, одан шыққаннан кейін 2-ні қосасың. Қанша болады? 502. Молодец. Жақсы. Қайттыңдар ма, брат? Уже қайтып бара жатсыңдар ма? Все, аман болыңдар. Жеткенде звондаңдаршы, жандарым ішіне. Сарқып анау мынау сап берейін, жүрсеңдерші. Аман есен жетіп алыңдар. Мамашкаға сәлем айт. Давай, Бауыржан. Братан, ассалаумағалейкум. Аш, фигурасы дерзкий да, мына қыздың, да? А? Может, көреміз, братан? Номерін ат. Швари, гурит. Жүрсе, братан, көріп. Ау? Жена рядом стоит. А, это ваша жена, что? Ой, ё, извините, я подумал, что бойдақ деп ше андай үйленбеген деп. Қош келдіңіздер. Фу, қош келдіңіздер. Меня Алмаз зовут. Ваш? Что ваш? Зовут. Меня Мухаммед. Да, это ваши дети, да? Можно я с ними играю? Просто там. Нет, играть, играться. А что? Ну, хочется. Пойдемте. О, давай играем. Можно, да? Ну, ну, ну. А, ладно, ладно. KFC-ға келдім, KFC-ға. Кім соңғы KFC-ға? Сендер соңғысыңдар ма? Иә, иә. Ей, жоқ, ей, ол. Ей, жоқ, жоқ, жоқ. Ондаған авиакомпанияның сайттарына кіріп не қыласың басында? Aviasales точка kz-ге кірсейші. Aviasales точка kz-ге кірсең, ең арзан бағаларды любой күні ала аласың. Сенімді ұшақтар, сенімді билет, арзан бағада. Aviasales точка kz. Иә, иә, иә. Содан ал ақы билеттерді. Давай. Соңы кім, соңы? Сен ба, брат, мен сенен кейін. Мен қазір не істеп келейін, иә? Астынан түсіп келейін, очередь ешкімге беріп қоймашы. Ана мынау, ей, керек емес, мен очередьті ала берейін дей ма? Қорықпашы, путь на, короче, болды, қалады ғой. Я, достар, лайк пен комментарийді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар арнамызға жазылып, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Обязательно лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Видеоның соңына дейін көреміз, біз жалғастырамыз. Давай, давай. Братан, қаш. 点解我成日都好似我哋嘅同緊你哦，睇我哋起身我哋，no。亲爱的，我的，怎么哟？ Прикольно говорю, да? Спасибо. Сіздер саламатсыздар ма? Сіздер KFC әкеліп тұрсыздар ма? А? Қазір енді алайын деп тұрсыздар ғой, иә? Ой, жоқ. А, бір ескерте салайын деген ма? Осы жақта отырып жейсіздер ме или с собой аласыздар ма? Собой. А, с собой ма? А, все тогда. Егер осы жақта отырып, егер де біліп жүріңіздер да, егер осы жақта отырып жейтін болсаңыздар, носкилеріңіз ақ цветте болу керек. Қызыл, қара болмасын ақы. Тесік, табан тесік болмасын. Только ақ носки. Просто андай не, өзінің условиясы сондай да бұл жақтың. Ақ носки болады. Мен просто тексеріп жүрмін да, қазір кім ақ носки киіп отыр, кім ақ носки киіп отқан жоқ, KFC. Ау, мен шығарғам ғой, қазір шығар, мен бұл жақта жұмыс істемеймін. Өзім шығардым да ойымнан ше. Күшті емес пе? Прикольно. Ақ носкимен жейсің. Рахмет. Да, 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 да. Ассаламу алейкум, брат. Здравствуйте. Брат, ты концерт смотришь? Нет. На, қазақша айтатын бола ма? Біздің концертті көргендерге шашы 3 сантиметрден аспаған адамдарға болады только. Сіздікі 3 сантиметрден асып кеткен шашыңыз, сізге қарауға болмайды, ренжімеңіз. Сыртқа шығуыңызды өтінемін. Шығыңыз, брат. Не, серьезно, братан, извиняйте, просто в натуре нельзя. У тебя волосы от 3 сантиметра выше. Извиняйте, братан. Қалайсың, брат? Брат. Брат. Андай клиптағыдай отырайықшы деген мо? Болмай ма ондай? Ей, ё. Клиптағыдай отырайық деп қоямын, бала кезсің ғой. Жан, угадай кто? Ой, ё, братан, извини, я думал, мой жена моя. Извини. Ой, кейін, кейін, киінесің, киінесің. Құтықсы жаман ғана. Ей, жүгірме. Осы жерде бүжай келе жатыр, бүжай. Ана қара. Бүжай осы жерде тұр, тығыл. Тығыл, тығыл. Ой, қоймадың ғой, кешір. Ә, қуып кеттім, ә, кешіріңіздер, ә. Кешір, ей, мен негізі ондай емеспін, мен қуып кеттім. А, салдың ба? А! Я! Бір минутқа бола ма? Да. Есің кім сен? Диас. Диас. Осы бала ма? А, жоқ, жоқ. Ана жерде бір әпкенің біреу KFC-ін алып кетіпті да, бір штугін ше. Бір штук ондай тістелген KFC ғой. Соны біреу ұрлап кеткен, соны таппай жүр, 2 күн болды уже. Көрсең айтшы, аха. Не болды, көке, не іздедіңіздер? Туалет? Туалет бірінші этажда, үшінші этажда, төртінші этажда, бесінші этажда бар. Қайсысына керек? Бірінші этаждан ғана барасыз. Былай қарай жүрсеңіздер, солға қарай бұрылсаңыздар, тіке жүресіздер. Содан кейін күн, Что, быстро айтшы. күндердің бір күнінде алдыңыздан екі қоян шығады. Мен атамнан қаштым, мен апамнан қаштым айтасыз сосын. Алсер қай жерде? Ау? Алсер. Алсер. Оны былай, бір күні бір екі қоян болған ғой. Екеуімен төбелесіп жатады дейді да, екіншісінен сұрапты. Кеш. Алсер. Алсер ма? Алсерге екінші этажға көтерілесіз, былай прямой жүресіз, алдыңыздан аю шығады. Мен атамнан қаштым, мен апамнан қаштым дейсіз. Сол кезде Алсерге барасыз. Че, серьезно? Білесің ба? Шынымен екінші этажға барасыз, былай тіке жүрсеңіз, Алсер шығады. Аюдан абайлаңыз. Брат, брат, жігіттер, жігіттер. Бола ма бір минутқа? Ассалаумағалейкум, жігіттер, қалайсыңдар? Че там? Осы жақта демалуға келатсыңдар ма? А, сәтті күн болсын деп айтайын деп едім ғой. Брат! Как ты? Брат, я тебе. Да, как дела? Пойдет, но я тебя не знаю. Брат, красавчик, нет? Плащ купил, да ебать, базара нет, поднимется, да? Красавчик. Куртка, да, брат, да? Да, обычно. Это волосы, да? Бля, красиво замутил, брат, на базара нет. Читается, родной, на. Все, ты Геннадий Головкин, родной, на. Девушка, я пукнул. Я пукнул, девушка. Бежите, бежите, девушка, бежи. Ой, этот коронавирус. Блин, точно коронавирус. Блин, точно коронавирус. А, точно коронавирус, я отвечаю. Ай, бля. Я думаю, это точно коронавирус, брат. Тебе тоже, брат. Давай. Ойбай, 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 лақтырма. Анау. Ноясыны. Чего? 点解我点解我哋嘅我点解我哋咩嘅我哋 Орыс толы. Russian. Иә, иә. Jeteur, margeux, dourlar germé, sourzemer, dorodor, leur gère, leur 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 leur. 听我嘢，我做啲我就我就诶，你哋嘅上嚟嚟嚟嚟。Bom digi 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 bom digi đập, sẽ cái gối. 加油！哇，生哎对啊，死佬都没有。嗯，还有，嘿。亲爱的，我信。亲爱的，还有这个了哟。还有做爱哦，是那哦，是那道耶。亲爱的，我要什么？要是那哦，同的哦。你好呀，你好呀，我是安的，你好呀，我有是俺这个哟，呀哦，这个啊。Не понимаете, да? Извините. Ассалаумағалейкум. Тут. Тут. Туалетный бумага бар ма? Үстінде бар шығар өзі неде отыратын. Я, достар, сонымен қатар менің Инстаграм парақшама міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Өйткені мен бұл жақта Ютубта жоқ қызықты видеоларды салып отырамын. Қандай? Өмір. Кеш. Кім көрдің? Алмас, кел, Алмас. Міне, міне, міне. Алмас. Алмас, біздің Тараз қаласының ең Ей, айтпа, беделді айтпа, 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 айтпа. тамадасы. О, Тамадасы. Жеті қазынан тұрады тамадасы. Аха. Қандай өлең екен, айтып берейін ба? Қайсысы кинодағы? А, киносын білмеймін, өлеңді білемін. А, қандай өлең? Kenana yok yarım Seni көзің көрген aşkına kılıç. Ал, қосып отырайық. Aşkı kumiku Yesaneka Деген сол ма? Молодец, дұрыс. Адам болма, Абай. Сұрақ. Адам бол дейді, дұрыс. Рахмет. Мына сырты. Ал, достар, біз енді қаншама адамнан сұхбат алып жүрміз, сұрақтар қойып жатыр апаларымызға, жаңа өлең айтып беріп жатырмыз. Енді мен ешқандай сұрақ, ондай ештеңе қойғым келіп тұрған жоқ. Әрине, менің қасымда өте тамаша, сұлу да сымбатты, инабатты, ибалы, тепсе темір үзетін, сегіз қырлы бір сырлы бауырым отыр. Ассалаумағалейкум! Ойнап айта тұр. Есіміңіз кім? Әйгерім. Әйгерім. Әйгерім, сіздің анаңыз ба? Әпкем. Әпкем, а, әпкесіз бе? Қатты ұқсайды екенсіздер. Қай жылғысыз? 2001. 2001. Енді шыны керек, бағанадан бері мына жерде отырмын, несін жасырамын, ұнатып қалдым әпке қарындасыңызды. Сестренкаңыз ба, не, не болады десең. Маған тұрмысқа шығасыз ба? Жоқ. Маған тұрмысқа шықпаймын дейді, не істейміз? Ей, жауап бер. Нормально сұрақтарыңызды қоя берсей. Мынау күледі мынау. Сен шыға саласың ба дейді. Е, қоя алмаймын мен де. А, ұлсың ба? Алып жібер онда. Әпкемді қала беріп едім. Ассалям. Мынау бір сабырлы жігіт екен, өзімен өзі. Сен тимесең, мен тиме деп. Ал, жарайды енді. Ойынсыз сұраққа көшейік. Есіміңізді жаңа не дедіңіз? Әйгерім. Әйгерім. Әйгерім, мен сұрақ мынандай. Мен қазір ойын ойнатайын деп тұрмын сізбен. Оңай жолмен мен қазір бір сөздер айтатын боламын сізге. Соны мұлжытпай қайталап берсеңіз, біз сізге осы жерде KFC әкеліп береміз. KFC жоқ. 25 штук. Уайымдамасаңыз, біз алып келіп береміз ғой. Аха, дайынсыз ғой? Ақыры сіздерге KFC жетпей қалыпты, ала алмай отыр екенсіздер, соны осы ретте алсаңыз болады, осындай жағдаймен. Ал енді мен кетіп бастайын. Ондай болмайды ғой. Иә, ондай болмайды негізі. Көріңіз енді. Болыңыз, болыңыз. Қайтадан қайталап жіберсеңіз. Ең соңғысында очақ та ұмытып кетпейсің ғой. Очақ. Дұрыс дедім ма? Дұрыс емес, иә? Вообще істей екен, иә? Әпкең ба? Сен әпкең ба? Ей, жаным! Болды. Кете берейін мен. Тыныш отырыңдар енді, бұзық болмайын, екі бала қарап отыр енді. Саған енді қарап отыр деп тастап кеттік қой. Иә? Не істедің, ана үйде кірлер жудың ба? Сонымен жүріп алмай қайтыңдар ертерек, иә? Үйде жатамын. Давай, Әйгерім. Әдемі екенсің, Әйгерім. Ал, достар, бүгін бізде түрінде не шаруаң бар сүмелек атты рубрикамызда Әйгерімдей сұлу ханшайым болды. Барлықтарыңызға рахмет. Өте көңілді, күшті қыз екен. Әйгерімге тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет барлықтарыңызға. Рахмет, Әйгерім. Күшті қыз екенсің. Иә, достар, видеоны соңына дейін көргендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сондай-ақ Март сауда ойын орталығына да үлкен алғысымызды білдіреміз. Достар, каналға тіркеліп, колокольчикті басып, лайк пен комментарийді ұмытпаңыздар. Ең бастысы, достар, дәл қазір, дәл қазір лайкты обязательно басыңыздар. Келесі аптаға дейін қызықты видеоларымызды күтіңіздер. Сіздермен бірге болған тек қана мен, Есенхан Алмас.